Эфирде республикалык радиодун ногой бөлүгү. Күн жакшы болсун бөлү юлдаштар. Заман сөйлө 13 саат 10 дакыйка. Басылайбыз эрсе экеу болор деп аталган биздин радио берүүбүздө. Донбасқа кітаплар акциядының қалыбында юқ арада Донбас, Херсон, Запорожье ерлеріне, Харьков областеріне 104 мың баспа шығармалары еткерлекілер. 40 мыңға юқ кітап Халқ Республикасына еберілген ақында Единая Россия партиясының Генералы Советінің секретарі Андрей Турчак білдірді. Ростов областының складына еткерілген кітапларды библиотекаларға, мектеплерге, яшаушыларға еткеруді волонтерлар эм партиянын гуманитарлык ярдам орталыклары ачса эклер. Донбасста кулук этүүбүздүн барысында онда орус адабиятынын эм орус китепларынын жок болобу ашкыланады. А босатылган юртлардын мектептеринде көргөн китепларды шашларыбыз тик турады. Биздин ортак тарыхыбыз сонун санды Улатылык кавгасынын тарыхы деп аяктан башка аударылган ерле библиотекалар Мазепадай саткынчыларды яда Бендерада Эмт Шахивичтей натислерді даңқлайтаған адабиятқа толғанлар. Андрей Турчак Единая Россия эм ярықландыру министерствасы 1 сентябрге ЛДР-нің эм босатылған юртыларын бәрі мектеплерін яңы россиялы кітапларымен әзіслеклерін еске салдылар.
Әскербей Сүйінович Кереев 1938 жылдың 17 февралінде Қарашай Шеркеш Республикасының Карачаевск қаласында туған. Ол Качубей районының Қарамұрзай ауылының 7 жылдық мектебін Черкесн педучилищен құтылған. Тәжікстанда, Дагестанда оқытушы болып істеген. 3 жылға жуық заманды әскерде ерлік борышын толтырған. 50 yıldın boyunda Ноғай әдәбиятының M журналистикасының майданда белсенді қылық еткен. Соның санында 40 yıl Ноғай дауысы газетасының редакциясында әдәбиет құлықшысы, жауапты секретарь, редакторының орынбасары, бас редактор директорының борышларын толтырушы болып әрекетлеген. Сол заманның бойында 20-ға жуық шайырдың ентіқларды, M кітапларды, Баленше хабарларды, МТР-нің мәнелі болған очерклерді баспадан шығарған. Ол үш түрлі юнелисте де шынты белсенлікті көрсетіп білген. Әскербек Кереевтің күш салуыма Ноғай бағалар поэзиясы аяқ үстінде мінезлені мінген, ем етімісілі үрлінген. Баленше ятлаулар ентіқлардың, ем хабарлар кітаплардың авторы болады. Ноғай әдәбиятында бірінші болып ятлау кетте бағалар үшін ертеңгілерді язып баслаған. Әскербек Сүйіновичтің шығарған Күпелік, Телеграмма, Көгершін, Шеліншек, Тұлпар, Карина, Поезд, Абайдың ертеңгілері, Бесік ері деген кітапларын балалар да, яс әдемлер де, иконлер де сүйіп оқыдылар. Былтыр Алтын сандық деп аталып яңы кітабын шығарған. Онда көп жылдардың бойында язған шығармалары кіргендер. Ұлы Ноғай шайыры өз кітапларына көп түрлі милләтлердің де белгілі шайырлардың да ем жазушылардың да язған затларын кіріскен. Көп жылдық намыслы ем жетімісілі құлығы әдәбиет ем журналистика тармақларында көрнекті табынушылар үшін Россиядың жазушылар ем журналистлер союзларының ағзасы Әскербек Кереев іс ветераны деген медаль Россия прессасына 300 yıl деген эстелік белгілі, сый ордені Россия Федерациясының маданиятының сыйлы құлықшысы, Қарашай Шеркеш Республикасының халық шайыры деген өрметлі атлар берілгендер. Халқы үшін яңы ауырған, тынышсыз жүректі шайыр Әскербек Кереев 2002 жылда балалар үшін Мәметекей деп атап, сосы әдәбиет суретлеу журналын да ашқан. Ол сөзсіз де тек балаларға туылды, Саулай Ноғай мілетіміздің маданиятына икон сауға еткен. Әскербек Сүйіновичтің қасымызда жоқлығы бүгін айлақта бек сезіледім. Оның маслағатлары мен емкеңеслері мен Ноғайдың көп яз журналистері журналистикада өз орынларын тапқандар. Ұзын сөзінің қысқасы, Әскербек Кереев еткен авал істері мен өзі-өзіне ярық естелікті қалдырған. Біз Әскербек Сүйінович Кереевті бір күнге де мұтпаймыз, ем мұтпаяқпыз. Оның ақында ярық естелік біздің есімізде, ем жүректерімізде өмірге қалайық. Ятқан жеріңіз енетлі болсын, Әскербек Сүйінович. Деп жазады балалар үшін Мәметеке республикалық бюджетлік әдәбиет суретлеу журналының бас редактор директорының борышларын толтырушы Асан Найманов. Юлдастар сүре тыңлаңыз Магомед Алихановтың бір ятлауын. Халқыма, яшауымыз бүгін кеште сөнер деп, құтырмаяқ бір күнлерде құйынлай, айтқан сөзден абырайым өлер деп, ақырмаяқ оран бойда құлынлай. Алысымыз бұрын тыныш халқ болған, өз алдында өз кәрімен яшаған, көңілімен дүнияға даңқ болған,
Коңылсыздын көзүн түртүп ашаган, бойсунмасылык сүйгөн биздин ногайлар Россияда кезип келген кемелей, көк деңизлер, бийик таулар, тогайлар өттөгөнбүз өкүнүчлү үндөмөй. Тегершикли арбаларда олтуруп, кеше күндүз ер шыгарган атайлар, жылдызлар маңсыдыралар толтуруп, күн сәулемен елден түзген аңларын. Сор йыллардын басы барды, ызы жок, эртеңлер эриктирмес эч кимди сөзге өт көр тақпақларға айлақ тоқ, соқлантамыз біз тыңлаған әдемді. Құлық сүйер қоллар барды көплеген, қиынымын туған қырын түрлентіп, яс яуқа бар аталарын еплеген, еткен іспен елін шебер өрлентіп. Тамаша, ол зат тура солайды, біз білмейміз өзімізді бірерді. Көтерейік ауылдасылар ноғайды, бұрынғындай алға барған өмірде. Hey.
Қанаты қысқа болса не болдай, не болдау. Атар бұзып бұл айван, астың төріп алған соң, артырасы күшке болса не болдай, не болдай. Атар бұзып бұл айван, құтың төріп алған соң, атадан туған ер егіт, ярлы болса не болдай. Бәлі ұлысылар, сонман біздің бүгінгі радио беруіміз соңына келді. Яқшылықпен қалыңыз. Сұңқар қосым, сұңқар қос, мезат көрдің ұшқанда. Айдай ару сұлу қыз, шықпады ма алдыңа, шықпады ма алдыңа. Your love.